Цифрлық өзгерістер. Алдағы 5 жылда Қазақстан технология саласын дамытуға шамамен 500 миллиард тенге тартуға ниетті. Digital Алматы форумында қандай мәселелер көтерілді? Толығырақ цифрлық Қазақстан бағдарламасының бүгінгі санында. Техникалық және бағдарламалық шешімдер нарығы биыл 35%-ке өсет. Сарапшылар оны 12 миллиард долларға бағалап отыр. Жасанды интеллект пен сымсыз жүйелерді дамытуға бағытталған жобаларға басымдық беріледі. 4-ші жыл қатарынан өткен Digital Алматы халықаралық форумына қатысушылар осындай ой айтты. Бұл цифрландыру саласындағы жаһандық және өңірлік проблемаларды талқылауға арналған негізгі алаңдардың біріне айналды. Много говорилось. Форум кезінде өңірлік өзара іс-қимыл туралы көп айтылды. Және бұған Еуразиялық экономикалық комиссияның, Еуразиялық одаққа кіретін елдер басшыларының қатысуы түрткі болды. Яғни пандемия кезінде барлық ел өз проблемаларымен бетпе-бет келді. Және оларды әркім өзінше шешуге тырысты. Ал қабылданатын шешімдер енді бір деңгейде болмайды. Бір елдер қосымша әзірлеп шығарып жатыр. Тіпті пандемия дәуірінде де сауда-саттық, экономикалық ынтымақтастық жалғасуда. Сондықтан байланыс одан әрі дамуы керек. Мұндай жағдайда Еуразиялық экономикалық одақ елдерінің цифрлық алаңына ортақ үйлестіру қажет екен атап өтті сарапшылар. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев форумға қатысушыларға жолдаған бейне үндеуінде бастамалардың тиімділігі ұлттық ақпараттық жүйелердің үйлесімділігіне байланысты екенін айтты. Әзірге одақ шеңберіндегі интеграциялық процестер әлі де пысықтауды қажет етеді. Қазақстан өз кезегінде шешімдер қабылдау барысында ақылды экожүйені құруға баса назар аударды. Алдағы 5 жылда цифрландыруды дамытуға шамамен 500 миллиард теңге тарту жоспарланып отыр. Для новой цифровой экономики. Цифрлық экономика үшін жаңа инфрақұрылымның болуы өте маңызды. Біз қазір ғана сізбен деректерді талдауды талқыладық. Мұның бәрі онлайн режимінде әрі жылдам болуы керек. Бұл жағдайда интернетке немесе басқа корпоративті желілерге қолжетімділік жедел, сапалы әрі тез орын алуы тиіс. Сәйкесінше, біздің компания осы бағытта жұмыс істейді. Осы жылы үлкен жобаны сәтті аяқтадық. Бұл оптикалық инфрақұрылымды дамытуға арналған. Биыл біз 1200-ге жуық ауылға 15 000 шақырымнан астам оптикалық талшық тарттық. Осылайша аймақтарды цифрлық экономикаға тартуды қамтамасыз еттік. Пандемия цифрлық технологиялардың даму қарқынын арттырды. ERG 4 жыл бойы компанияның технология бағытына 2 миллиард долларға жоқ инвестиция салып келеді. Форум барысында директорлар кеңесінің төрағасы Александр Машкевич қаражаттың бір бөлігі Қазақстандық IT экожүйесін дамытуға жұмсалатынын хабарлады. Пайдаланушылар бұл платформада достармен тілдесіп, өнімдерге тапсырыс береді, сақтандыруды сатып алу немесе мемлекеттен әлеуметтік көмек алусында кез келген міндетті шеше алады. Ал компанияны цифрландырудың тағы бір бағыты – деректер базасын құру. Біз қазақстандық көптеген қосымшамен таныстық. Атап айтқанда, коронавируспен күреске арналған түрлерін зерттедік. Мені электрондық үкімет сервисі қатты таң қалдырды. Осыдан Қазақстанда IT технологияларды дамыту үшін салауатты экожүйе құрылғанын көруге болады. Не қалайтынын білетін бизнесте мемлекеттік қолдау да бар. Мен ойымша, Орталық Азия бойынша Қазақстан инновациялардың көшбасында тұр. Алдағы уақытта Қазақстан бизнес-процестердің нақты архитектурасын құруға басымдық бермек. Бұл жағдайда автоматтандыру бір айдан аспау керек. Сонымен қатар елде білікті IT кадрларға қажеттілік байқалады. Осылайша біздің ел технологиялық өнімдерді экспорттауда басқаларға жол беріп отыр. IT кадрларды даярлау үшін елімізде білім беру IT альянсы іске қосылады. Біріншіден ойынның шарттары дұрыс қойылуы керек. Өсіп келе жатқан саланы қолдау және дамыту үшін белгілі бір люфт құрылуы қажет. Ол жан-жақты қолдаудың болуы немесе болмауы арасында ауытқымауы керек. Тепе-теңдік сақталған жөн. Егер мемлекет бізге ойынның шарттарын түсінікті етіп берсе, біз сапалы қызмет көрсетуге дайынбыз деген ой айтылды.
цифрландыру біздің өмірімізге белсенденіп келеді. Ол тез дамуға мүмкіндік береді. Ал сіздер әдеттегідей барлық жаңашылдық туралы цифрлық Қазақстан бағдарламасынан біле аласыздар.